Баршаңызға сәлем, сіздермен бірге Гүлфия, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін баялдыдан өте дәмді тіске басардың жасалу жолымен бөлісемін. Ол үшін баялдыны видеода көрсетілгендей тураймыз. Тіске басарға керекті қажетті заттардың барлығын видеоның астына жазып қоямын. Сол жерден қарасаңыздар болады. Баялдыны турап болғаннан кейін ыдысқа саламыз. Қажетті мөлшерде тұз қосып, су құйып, үстін басып қоямыз. Яғни тұзды суда баялды 20-30 минут тұру керек. Содан кейін тұзды суды төгіп тастаймыз және баялдыны жақсылап кептіріп аламыз. Мен осылай қағаз сүлгінің үстіне басып кептіріп алдым. Яғни баялды құрғақ болу керек, су болмау керек. Дайын кептірілген баялдыны ұнға аунатып аламыз. Яғни ұнға аунатқаннан кейін осылай шетке баялдыны дайындап қоямын. Барлық баялдыны ұнға аунатып алдым, дайын. Енді ыдысқа жұмыртқаны саламыз. Және жұмыртқаны жарып ыдысқа салғаннан кейін тұз қосып, жақсылап араластырамыз. Шанышқымен араластырсаңыздар болады. Бұл жұмыртқа баялдыны аунатып, табада пісіру үшін қажет болады. Табаға сұйық май құйып, сұйық май жақсылап қызғаннан кейін, осы жұмыртқаға жаңағы баялдыны аунатып қуырамыз. Барлық баялдыны ортаңғы отта қуырып аламыз. Жоғарғы отта болса тез күйіп және ортасы піспей қалуы мүмкін. Сондықтан ортаңғы отта қуырамын. Екі жағында сарғайтып қуырып аласыздар. Қуырылған баялдыны алып, қағаз сүлгіге қоямын, сол кезде май болмайды. Енді қызанақты дайындаймын. Қызанақты да видеода көрсетілгендей тураймын. Қызанақ дайын, енді соусын дайындаймыз. Соусына бізге чеснок қажет болады. Чеснокты осылай пресстен өткіземін. Яғни ұсақтау қажет. Содан кейін осы чесноктың үстіне майонез қосамыз. Майонез бен чеснок жақсылап араластырамыз, яғни біздің соус дайын. Енді қазір біздің тіске басарды дайындаймыз. Тіске басардың жасалу жолы өте оңай. Осылай жаңағы біздің дайын қуырылған баялдың үстіне соусты жағып, оның үстіне қызанақты қоямыз. Өзім үнемі осы баялдыдан тіске басар дайындаймын. Қонақ шақырсам да, отбасыма да барлығы жақсы көреді. Сондықтан, егер де бұрын жасап көрмесеңіз, міндетті түрде осы видеоға қарап жасап көріңіз. Себебі шынымен өте дәмді болып шығады. Және жасалу жолы өте оңай, көп уақытты да алмайды. Міне баялдың үстіне соусты жағып, соустың үстіне қызанақты қоямыз. Осы YouTube каналымда түрлі рецептермен бөлісемін. Аптасына 2 рет жаңа рецепт шығады. Жаңа рецептерді жіберіп алмас үшін видеоның астындағы подписаться кнопкасын басып тіркеліп алсаңыздар болады. Егер видеодағы тіске басарды менімен бірге дайындасаңыздар, комментарийда міндетті түрде бөлісіңіздер. Мен өте қуанып қаламын. Баршаңызға ас болсын.